Ассаламу алейкум, армысыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде карантин бағдарламасы. Қадырлы көрермен, сөздің шыны керек, соңғы кездері елімізде болып жатқан төтенше жағдайға байланысты түрлі негативті ақпараттар көбейіп кеткен рас. Соған байланысты біз көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау мақсатында осы жобаны арнайы ашқан болатынбыз. Бізде керемет қызықты сұрақтар болады, әдемі сұхбат болады, бірақ Skype желісі арқылы, себебі карантин. Олай болса, бүгін бізде студияда емес, Skype желісінде қонақта актер Алмат Сағатов ағамыз. Аға, ассаламу алейкум, қалыңыз қалай? Уағалейкум ассалам, ассаламу алейкум, құрметті Жетісу өңірінің азаматтары, ассаламу алейкум, со Жетісуда жайдары жарқырап жүрген ағайындыма туысқан, ассаламу алейкум, менің қайын жұртым. Әп, бәрекет. Бұл сол Жетісудан. Тамаша. Тәуба құдайға шүкір, жақсы, жаман емес. Мынау енді алғашқы сұрақтан бастап кетсем, аға, ел жерді аралап, гастрольде жүрген азаматтың үйде отырғаны қалай екен, бір сөзбен айтқанда шыпысқан жоқ па? Енді мынау, расында да біз көп қаңғиымыз ғой, көп жүреміз. 22-23 жастан бастап гастрольде жүрген адамдарымыз, 3 күн үйде болсақ, 4-ші күні қаңғымыз кезігіп тұрады, кетіп қалғымыз кеп тұрады. Мына карантин кезінде үйге келіп, бір жақсысы айту, сол менікі жер үй ғой. Жер үй болғаннан кейін барып, жаңағы үйге сыймай кеткен кезде жер үйге далаға шығып, қораның артына барып, бір 15 минуттық концертті қойып, өзімен өзім айғайлап, шулап, ағаштың басына шығып, одан қайтадан түсіп, моншаның артын жинап, қораның ішін бәрін тазалап, орындардың бәрін кесіп, енді оны интернетте, инстаграмында көріп жатқан шығарсыздар. Көрдік, көрдік. Жұмыстың бәрін жасап жатырмыз дегенде. Ағаш аралап жатқан кезде арасында жаңағы светтің ақшасы, машиненің штрафының ақшасы дегендер де болып тұрады ау деймін шамасы. Ойбай, келді ғой жоқ, арасында да. Келген кезде олардың бір несі жаңағы, өзің өле бер дегенде қағазды бүйтіп ақырай қыстырады да, өзі кетіп қалады да, қағазды қолмен ұстайды ғой енді. Ол қағазды өрте жібелейін десең, оның ішінде не жазылып тұрғанын көруім керек жаңағыда. Ол қағазды алып, үфіліп, сүпіліп, сыртын жаңа отпен күйдіріп отырып, ашып оқыды деп. Жаңағы газдың, светтің, мен жаз жібергенмін, шыдай тұрсаңдаршы, әкелмей, қайдан білеміз енді, қайдан келетін ше, бірақ белгісіздіктен қорқып адамдар, белгісіздіктен. Мынау баяғыда оба деген ауру болған ғой, баяғыда оба деген, бұрын ғасырда. Сол оба бір қаладан, оба деген ауру бір қаладан келе жатса, алдынан бір адам кездесіп қалды. Соны адам сұраған ғой, сіз кімсің десе, мен оба деген аурумын деген ғой. Ана қалада қанша адам өлді десе, 1000 адам өлді деп. Мұны емес, 3000 адам өтті, 500 қой десе, мұны обадан өлді, 2000 паникадан қайсы өкетті деген ғой, жүріктері бейтті. Анды белгісіздікте, белгісіздікте, белгісіз ғана бізді құртады ғой, әйтпесе жақсы бәр, тәуба, үйде отырмыз, аман есен. Тамаша, аман болыңыз аға. Мұна өнді үйдегілермен жақсы аралас, бір-біріңізді жақын тамып қалған шығарсыздар, е? Сол, мен расында да жаңағы ұл мен қызбен отырып әңгімелесіп, әйеліміз екеміз құдай сырласып қайта-қайта, бұрынғы кезде еске түсіріп, ескі альбомдарды ашып, бұрынғы сөнейін деген, өшпейін деген, махаббат деген бірен бар ғой, соның отын қайтадан жақып деген де үрліп, үфіліп жүріп жаңаға. Жақсы, тәуба, үйді отырмыз енді, сондай бір сабырлы адамға, түсінетін адамға, мұйы бар адамға жалықпайтын, төрт бұрышты отырса да жалықпай өзіне ермек тауып алады ғой негіз. Бәрекелді. Біріншіден кітап. Кітап оқы жүрміз қазір. Кітап оқы жүрміз. Кітаптар қысқан қарап, әйту Алла Тағала тәуба үйімізге басқан жинамаса да кітап жинағамыз. Сол кітаптарды махаббат қызық молжылдар деген ерінбей жалыққа сол кітапты қайтын оқыңыздаршы. Бәрекелді. Ол классика дейді ғой. Қазір кездің уақытында да басқа кезге келеді екенде, мынау уақыт келе, мен саған 50-ден астым ғой, уақыт келе сол махаббат деген сезімге, адам арасындағы бір-бірін деген қатынасқа білдем басқа көзқараспен қарайды екенсіздер. Сонда бір жақсылықтар болып жатыр негізі. Тамаша. Аға, үйде жатып мынау енді бос уақыт көп қой қазіргі таңда. Тың идеялар келіп жатқан жоқ па? Ай, әттеген ай, осы мені карантин біте салысымен осыны мен іске асырам деген сияқты мәселен кей. Енді идея бар, құдай қаласа бір-екі сценарийді жазып қойдым. Бір несе, қазір карантинді осындай болып жатыр, үйде отырыңдар, осындай қаулымен деген қазір реклама кетеді ғой, телевизордан көріп жүрген шығарсыздар. Соны кім жазғанын білмеймін, бірақ өте қорқынышты жазған, сондай бір енді қорқынышты қып айтқан жаңағы, құрметті Қазақстан деген, сондай, енді бірдегі ойлай берсе жаңа кетеді, содан бастап,
Қорқа бастайсың жаңағы, үйінің бәрі жайында қалады, жазған бәрі жайында қалады. Оның үстіне Алматы қаласындамын дейсіз ғой. Енді қызық нәрсе көп негізі. Қызық көрілетін адамға қызық нәрсе көп. Мен мүмкін ойлайтын шығар, бұл неменеге мәз болып жүр. Құрметті ағайын, мен де қорқам. Менің де үйімде шешем отыр, менің үйімде де ұлым бар, қызым бар, келінімнің аяғы ауыр, бәріміз бір үйде отырмыз. Есікті жауап алып, ешкімді кіргізбей, экран арқылы ғана міне сіздермен сөйлесіп жатырмыз. Ауылдағы ағайын менен достарымыздың тілеуін тілеп отырмыз, Алладан күнде сұраймыз. Енді бірақ қайтеміз енді? Мына баяғыда бір тасбақа қыстың күні енді қар еріген кезде ақырын тасбақа бүйтіп келе жатыр дейді жермен, сөйтсе үстінен бір қарға ұшып бара жатыр. Е, тасбақа қайда барасың десе, алма баққа алма жегенге бара жатырмын деген ғой. Күліп те қайда қалма, есің дұрыс па, қыс енді ғана бітті ғой десе, мен барғанша алма піседі ғой деп айтады дейді тасбақа. Сол сияқты ол жақсы күнге де жетерміз Құдай қаласа. Бұйырса аға, айтқаныңыз келсін. Мынау енді үйде жатып архивті ақтарып, Бауыржан шоудағы кезіндегі біраз көріністерді көріп жатқан жоқсыз ба? Көріп жатырмыз, көріп жатырмыз. Мен негізі оны былай уақыт барда ғана емес, мен үйге келіп жай күндерде, ол карантинсіз-ақ күндерде мен келіп өз ойнаған көремін. Расында да ол сабап қой. Кезіндегі менің партнерларым, достарым, біреуге жазады жаңағы, олармен хабарласасыңдар ма, Бауыржан шоудың жігіттерімен бірге бәрімен доспыз, бәрімен хабарласамыз. Сол Әбу Насыр, сол Нұрлан, Мұқасан, Атыраудағы Нұрбек, осы жердегі жаңағы Нұржандар, біздің қуандықтар бәріменен міне телефонда қоян қолтық араласып, айтып аллаға тәуба, қазір чат деген бар, WhatsApp деген бар, сонымен араласып тұрамыз, көреміз. Өткенде адам ұта алмайды ғой. Әрине. Өткенде сараптай келе болашаққа біз мысалы үшін жаңағы жоспар жасаймыз. Сол сияқты сондықтан да өткен кеткен деп көріп тұрамын. Ол сағыныш. Өткен жастық шаққа деген сағыныш. Қайтып оралудың бір амалы ғой енді, сол жаққа барып есікке түсіру деген. Көріп тұрамыз. Жақсы, жақсы. Алматы қаласы қазір енді карантинде аға. Оны барлығымыз білеміз әрине, халық та біледі. Азық түлік мәселесі қалай болып жатыр? Жалпы көшеге шығып жүрсіздер ма? Үйге қалай тасып жатсыздар деген мәселе ғой. Содан кейін көлік кептелісі кәдімгідей азайды дейді Алматы қаласында. Сол жайлы айтып берсеңіз бізге. Өзіңіз хабардарсыз ба? Иә, мен кеше Алматыға шықпайтын кезде жаңағы сол неге тамаққа барып келдім. Нан, пан жаңағы тұз-пұз. Көше арасында да енді үйреніп қалғанбыз ғой, абыр сабыр, абыр топыр, өткен мәшине бибілдеп гүлдеген жаңағы қорқынышты қаламыз. Тып тыныш болып қалған бір мәшине, анда санда екі мәшине өтеді жаңағы, барып қайтқанша бір осындай бір 20 километр жердегі магазинге бардым. Бірақ азық түлік сол бұрынғыдай, сол бұрынғыдай магазин бір. Иә, бұрынғыдай сол қант, сол нан, сол май, сол тұр. Енді сәл-сәл жекеменшік магазиндердің бағалары қымбаттаған, 50 теңгеге, 40 теңгеге жаңа өскен бағалары. Негізі сол жағын тоқтату керек. Мен мысалы үшін енді Жетісуда ондай емес шығар деп ойлаймын, Талдықорғанда, өйткені ол өмір бойы сол Талдықорған сондай кейін жердің бірі ғой. Мынау саудагерлер сол бағаменен, сол неменен сатса деген сұраныс бар да негізі. Рас, ол бізде мүмкін, менде мүмкін 15 күн 20 күнге дейін жететін ақшам бар шығар. Иә. Маған кеше мен шыққан себебім, кеше бір себебім, маған бір әйел бала шағасымен үйде қалып қалдық, Нарынқолдың қызымын, жаңағы ауылда шешем ғана бар, жаңыз өзім үйде қалдым екі баламмен деп. Мен өзім телефонына, инстаграмымнан алған сол звондады. Сон енді не болды осындай осындай деп едім, жаңағы видеосымен көрсетіп звондап маған, міне үйде отырмыз осындай деп. Жүрегім ауырады расында. Сон шығып мен барып өзім жаңағы карточкам жоқ менде. Карточкам бәрі жауып тастаған жаңағы бір ыңғайсыз жағдайлар. Сон барып жаңағы банкоматқа барып сол кісіге кішкене тиын-тебен салып жібердім. Көмектесейін бір 15 мың теңге. Тамағыңызды алыңыз деп жаңағы, өйткені мен бара алмаймын ғой бірталай жерде. Біріншіден, екіншіден сол азық түлік бәрі өз орнында дұрыс, тәртіпсіздер де бар. Менің көшемнің төмен жағында бір екі үш бала далада ойнап жүр екен, мен тоқтап тұрып терезені ашып тұрып
Сосын барып айғайлап тұрып үйлеріне кіргіздім. Барына үйлерің, әке шешелерің, ештері дұрыс па сендердің деп. Орыстар бірақ, орыстың балалары. Соны шешесі шықты, сонымен айттым, сенің несің дұрыс па дедім, ертең штраф саласың саған дедім, содан кейін кіргізді. Қорқытады болды қазір. Енді ол адамның өзінің санасына, адамның өзі тәртібіне байланысты ғой. Әрине. Қазір айтып жатыр ғой, мемлекетке көмек көрсетіңдер деп. Біздің көмегіміз сол. Тып-тыныш үйде отыр. Тамаша. Енді аға, бізде сұраққа қандай жауап деген айдар бар еді. Рұқсат болса бастайық. Алғашқы сұрақ сізге. Жер көлемі бойынша бірінші орында тұрған ел. Ол көрші ғой Қытай. Қытай елде ойлайсыз ба? Бірақ аз Индияда болу мүмкін. Жер көлемі бойынша, аға, жер көлемі бойынша. А, жер көлемі бойында? Ең көбел. Жер көлемі бойынша бірінші орында тұрған ел. Яғни аумақ қой жердің үлкендігі. А, жер көлемі бойынша бірінші орында тұрған дейсің бе? Иә. Көлемнің өлшеу бойынша ма? Біз Қазақстан. Біз аға 9-шы орындамыз ғой. А, 9-ға түсіп қалдық па не? Ойба, ана жолы ғана бірінші орында тұрады деп. Енді жер көлемі бойынша ең үлкен жер, ең үлкен жер ол немінде? Австралия шығар. Жер көлемі бойынша бірінші орында тұрған ел, ол Ресей ел екен. А, Ресей ме? Жалғастырайық. Мағжан Жұмабаевтың әңгімесі. Өзі жалғыз бірақ әңгімесі бар. Міне, сіз маған бүгінгі жұмыс тауып бердіңіз. Мен соны бүгін іздейін. Үйде отырып, кітаптарды ақтарып дейсіз ғой. Мен білмеймін деп айтам, бірақ соны ең қазы бар болса, кітаптарды ақтарып, осы әңгімесін іздейін. Ұятта болса болады расында. Кішкене ондай ұяттығымыз бар, кешірім сұраймыз. Мынау енді аға келесі сұрақ, жаңағы екінші сұрақтың жауабы, яғни Мағжан Жұмабаевтың әңгімесі шолпанның күнәсі деп аталады екен. Келесі сұрақ, Шоқан Уәлихановтың азан шақырылып қойған шын есімі? Шоқан Уәлиханов. Білмедім. Мұхаммед Қанапи екен. Иә. Логикалық сұрақтарға қалайсыз? Қойыңыз енді. Көрейік. Суға қай кезде қолды кесіп алуға болады? Қалай? Суға қай кезде қолды кесіп алуға болады? Суға қай кезде қолды кесіп алуға болады? Иә. Мұз болған кезде шық. Бәрекелді, тамаша. Дұрыс жауап. Қиын сұрақ екен мынау. Жалғастырайық. Келесі логикалық сұрақ. Ол сізге тиесілі, бірақ адамдар оны сізден жиі қолданады. Тағы да бір айтшы, естімедім. Ол сізге тиесілі, бірақ адамдар оны сізден жиі қолданады. Менен жиі қолданады дейсің бе? Иә. Бірақ ол сізге тиесілі. Алла? Жоқ, ойланайық. Маған тиесілі не ол? Уақыт? Жоқ, оны бәріміз қолданамыз. Ол сізге тиесілі, бірақ адамдар оны сізден жиі қолданады. Білмен. Ол Алматыға сіздің есіміңіз. Мынау енді жетісу арнасы арқылы, әлеуметтік желі арқылы бізде сұхбатта болғаныңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз аға. Мынау өзіңіз бір қазіргі таңда енді сөздің шыны керек әлеуметтік желіде белсендісіз ғой. Мынау енді өзіңіз айтқан екенсіз, мемлекет бізге жер қаз, жұмыс жаса деп отқан жоқ. Тек үйде бол дейді. Үйде болайық аға. Жақындарыңыз, отбасыңыз аман болсын. Бізге айтар тілегіңіз болса, мархабат. Енді құрметті менің туған туысқандарым, әр қазақ менің туысқаным. Жесу жер жанаты деп кезінде осы үлкен даналарымыз айтып кеткен ғой. Қарап отырсақ, расында да сол жер жанатында жаман нәрсе болмасын. Аман есен болыңыздар. Құдай қаласа, біреулер айтып, біз қазақпыз, мың өліп мың тірілген деп. Мың өлмей қойық сол. Тіріміз мың болып жүре берейік, жағынан болсын дейміз. Анау үш аралдың ар жағынан бастап, мынау Балқашқа дейін отырған ел, өз керемет елдің бірі, мен сіздерді өте жақсы көремін, өте сыйлаймын. Сондықтан да айтарымыз, ел аман, жұрт тыныш болсын. Әумин аға, айтқаныңыз келсін. Заманымыз тыныш болсын, ағайымыз жақсы болсын. Бастарыңыздан бақ береке кетпей, бойларыңызға денсаулық болсын дейміз. Әр уақытта жақсылықта кездесейік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын.
үйде болайық. Індет адамнан адамға жұғады. Сақ болыңыз, өзгені де сақтаңыз.